Уәлиханов ауданының полицейлері Артемия Салинаны заңсыз аулаған Тілеусай ауылының тұрғынын ұстады. Күдіктінің гараж мен қорасынан алтынға теңестірілген су жәндігі салынған 38 қап табылды. Тергеу барысында ұсталған Артемия Салинаның жұмыртқасын теке көлінен аулағаны белгілі болды. Айыпталушының су жәндігін аулауға және сақтауға ешбір құжаты болмай шықты. Қазіргі таңда бұл фактіге қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Өңірдің тәртіп сақшылары 3 күндік браконьер жедел алдын алу операциясы барысында облыс аумағында табиғатты қорғау заңнамасын бұзу 181 фактісін әшкерелеп, 13-не қатысты қылмыстық іс қозғаған. Бұдан басқа 171 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 1 миллион теңгеден артық айыппұл салынды. Целях выявления, предупреждения и пресечения фактов браконьерства. Облыстың аумақтық бөлімшелерінде өзгеде табиғатты қорғаушы қызметтермен бірігіп мобильді топтар құрылды. Атап кетсек, бұған 200 тәртіп сақшысы жұмылдырылды. Болашақта бірігіп рейдтік шараларды жиі жүргізетін боламыз.